Оразақын Асқар. Жастарға. Болашақ жастар біздің жалғасымыз, солармен өркен жаяр алғасымыз. Басталып отбасынан руға өрлеп, тұтасар бүкіл қазақ қандасымыз. Алдымен туған ана тіліңді біл, ауылдас туыс бір-біріңді біл. Зәулім үй кірпіштерден құралады, әрекетіңе табыс іліңді кіл. Қарашы, қазақ тілін алған біліп, өз тілін ұмытты ма өзге ұлт? Неге біз өзге тілді үйренеміз, өз ана тілімізді құрбан қылып? Тағы да шыққан ата тегіңді біл, елді бай етем десең, жеріңді біл. Арқаңды кеңге салма, бәріне асық, екі емес, әркімге өмір берілді бір. Биіктер, әрине, басқыш-басқышпенен, тамырлы жан-жаққа алыс кетсе терең. Жайқалып бұтағы көп болар өсер, әрі ұзақ жасар берік болып емен. Қосайық жақсылықты жақсымызға, өзге үлгі етер бізге тапшымыз ба? Не дейік өз киімін тәрк етіп, арабтың киімін киген сатқын қызға? Ол рас, туыспыз біз түріктерге. Не жетсін қалпын сақтап біріккенге? Не дейміз қазақы түр түстен жеріп, түк басқан бет аузын жігіттерге? Сақтайық қайсар қазақ қалпымызды, үлгілі әдеп ғұрып салтымызды. Не болса соны шеттен үйренбеймік, олар да бізден тәлім алсын ізгі.